Тажикстанның Қазақстандағы мәдени күндер аясында Шымкентте тәжік шеберлерінің қол өнер бұйымдары көрмесі мен ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Екі күнге созылған шарада қонақтар ұлттық мәдениет пен өнерлерін паш етіп шаһардың тарихына қанықты. Бұл тәжік халқының музыкалық рубап аспабының сүйемелдеуімен айтылатын шашмаком дәстүрлеріне Шымкент жұртшылығын осындай өнермен қарсы алған қонақтар тәжік жерінде өсірілген жеміс жидек пен көкөністерден дәм ұсынды. Олар жәрмеңкеге 500 тоннадан астам ауыл шаруашылығы өнімдерін әкеліпті. Мынаның барлығы да өз елімізде өсірілген көкөністер, экологиялық таза әрі дәмді. Келушілер ризашылықпен сатып алып жатыр. Бір-бірімізге осылайша дәм ұсыну арадағы достығымызды одан әрі бекемдей түседі деп ойлаймын. Тәжікстан мен Шымкент шаһарының арасында мәдени байланыстармен бірге кәсіпкерлік және сауда-саттық қарым-қатынастары да жыл санап нығайып келеді. Тәжігелі бүгінде кептірілген жеміс пен алюминий бұйымдарын импорттаса, мегаполис кәсіпкерлері оларды өсімдік майы, минералды тыңайтқыш пен киім-кешек және макарон өнімдерімен қамтамасыз етеді. Сегодня Таджикистан является Бүгінде Тәжікстан сенімді сауда серіктестігімізге айналды. Соның нәтижесінде арадағы сауда айналымы соңғы 5 жылда 3 есеге өсті. Яғни 12 миллион доллардан 37 миллион долларға дейін көбейді. Екі ел арасындағы дипломатиялық байланыстардың орнағанына 30 жыл толуына орай ұйымдастырылған шара аясында қонақтар Шымкенттің тарихи орындарымен танысты. Қазақ қолөнер шеберлерінің бұйымдарын қызықтады. Кездесу тәжікстандық өнер майталмандарының гала концертімен аяқталды. Қани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.